Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Олжас Оқастың арнасына қош келдіңіздер. Мынау менің инста парақшам, жазылып қояйық. Сәуір айында қатты құлдырап кеткен автонарық қайта жанданды. Менен жігіттер сұрап жатыр. Олжеке, ақша көп емес, бірақ жаңа машина мінгіміз келеді. Қандай кеңесің бар дейді? Жауабым Равон. Жанұя асырайтын көлік. Карантин режимі жеңілдетілген соң, халыққа қызмет көрсету орталықтары мен дилерлер қайтадан есігін ашты. Дегенмен санитарлық талап шарттар күшейтілді. Қазір салонға маскасыз кіргізбейді. Жарайды, бұл біздің денсаулығымыз үшін ғой. Ауырмай, сырқамай жүре беріңіздер. Равон таяуда акция жасап, R3 моделінің ең қарапайым жиынтығын 2 миллион 990 мың теңгеден сатты. Сөйтіп, адамдар мына жаққа келіп, қайдан 3 миллиондық машиналарын көрсетіндер деп ренжиді екен. Жандармау, бітті ғой ол. Халық жапа-тармағай сатып алды. Дегенмен әлде мүмкіндік бар. Қазір базалықтан жоғары комплектациядағы комфорт жиынтығы 3 миллион 690 мың теңге тұрады. Оптимумның бағасы 4 миллион 390 мың, ал элегант 4 миллион 590 мың теңге. Бұған 1.2, 1.4 литрлі Aveo-ның моторы емес, 1.5 литрлі 16 клапандық GM-нің моторы қойылады. Динамикасы 100-ге дейін 12 секунд, бірақ қарапайым шаруа кісіге бұл ақпараттың түкке де керегі жоқ. Өткенде Асқарбек досым сұрайтты, 3.5-4 миллион ақшам бар, не алайын деп. Асеке біреудің ескі құсқысын алғанша, өзің салоннан шығарып, пакетін шешіп, беташарын жасап, рахатын көрсеңіздер. Дұрыс айттым ба, жоқ па? Пікір қалдырыңыздар. Масканы шешіп сөйлейінші, кішкене ыңғайсыздау екен, жанымда ешкім жоқ қой. Мамыр айында 1000 көлік сатқан Равон Тойотаны артта қалдырып, үздік үштікке енді. Басқа маркалар қымбаттап жатқанда Равон керісінше арзандады. Парадокс. Неліктен олай екен түсіндірем. Қазір ребрендинг жүріп жатыр. Равон деген атаумен шыққан көліктер толықтай сатылған соң Шевроле маркасы қалың тиражға кетеді. Яғни R3 Nexia боп сатылады, R4 Cobalt қайналады. Бөлшектері бірдей. Қазіргі таңда бұл нарықтағы ең тиімді ұсыныс. Халқымыз салонға келе бастады, бірақ бойымызда жасқаншақтық бар. Орысша еркін сөйлей алмайтын бауырларым қысылып, менеджермен тілдесуден ұялады. Ей, болмайды үйтігі, өз еліңде қазақша еркін сайрай бер. Құдайға шүкір, Шевроленің менеджерлері қазақша жақсы сөйлейді, солай ма? Солай, әрине, құдайға шүкір, қазақша білеміз. Бауыржан, Шевроленің менеджері, ал, R3 туралы біраз әңгімелесейік. Машина қарапайым деп айтып жатырмын мен. Алдында Макферсон, артында Балка, Донс моторы. Донс мотор. Иә. Машина. Не айтуға болады басқа? Ең алғашқы қазіргі экономикалық жағдайда қарастыратын болсақ, машина өте экономды. Қаланың ішіндегі расходы, былай өткенде, 7-8 литр. Гарантиясы 3 жыл ғой? 3 жыл, немесе 100 мың километр. Енді сервис жайында айтып берсең, бөке, алғашқы... Сервисі қымбат емес, біріншіден. Сервисі қымбат емес. Ең алғашқы майын ауыстырған, ол 3000 километрға дейін. Апкатқа деп айтамыз ғой. Машина апкат дейін шығады. Қанша тұрады онысы? 15 мың теңгеге дейін. Одан қымбат емес. Екіншісі қанша? Екіншісі... 15 мыңда жасала ма? Тоже 15 мың болады. Себеп... Жоқ, 10 мыңда жасалады. 10 мыңда? Бірінші 3 мың, келесі әр 10 мың сайын ауысып отырады. Оның да бағасы 15-20 мың теңгенің көлемінде болады. Не үшін? Себебі мұнда ол жерде қосылады. Салонный фильтрлар қосылады. Әр қосылған сайын, то есть бағасы қымбаттай береді. Түсінікті. Енді мынандай сұрақ. Сіздердің сервистеріңізде көліктің шанағында жасап, аспасында түзеп, моторында қалпына келтіреді ғой, сынып жатса. Әрине. Сол жайында айтып берсеңіз. Бізде тек қана техникалық жағынан ғана жасамайды машинаның, егер де бұзылған жағдайда болса. Бізде краскрит. Лакокрасочный цех барлығы бар бізде. Өздеріңіз бояйсыздар? Бізде бояймыз, жасаймыз, барлығы гарантияда болады. Егер машина гарантияда болған қаласаңыз, осында келсеңіз болады. Сервистен қорқудың қажеті жоқ. Не үшін? Себебі сервистің бағасы басқа сервистермен салыстырғанда әлдеқайда арзан.
Моторға қайта оралсақ, газ үлестіру механизмінің жетегі шынжырмен жүретін 1,5 литрлік қозғалтқыш 5 сатылы механикамен немесе 6 сатылы автоматпен жұптасады. Дәл осы автомат қорабы Ravon R3-тің басты көзірі, өйткені ол сенімді. Дұрыс күтімі болса, ұзақ жыл жұмыс істейді. Ақшасын алдын ала төлеп, бірнеше ай күтсеңіз, Ravon-ды басқа мемлекеттен арзанға алып келем дейтіндер бар. Алдан қалмаңыздар. Дайын дилерге келіп, машинаға мініп, осы жерден фшу деп кетіп қалғанға не жетсін? Сонымен, Ravon R3 Қазақстан нарығында жақсы автомат қорабы бар ең қолжетімді седан. Lada Granta R3-тің қасында ойнамай қалады. Қаз колес арнасында бұл көлікке жеке шолу жасадым. Салонымен жүрісі туралы айттым. Видеоға сілтемені сипаттамада және бекітілген пікірде қалдырам. Келесі көріскенше.